Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 274 бабының 2 бөлігінің 3 тармағымен 378 бабының 2 бөлігімен сотқа берілген Назым Алтынбаевна Табылдиева қатысты қылмыстық іс аудио-видео жазу қондырғысын пайдалану арқылы қаралар туралы хабарлаймыз. Сотталушы Табылдиеваның жеке басын ақтау қажет. Сотталушы тұрыңыз. Сотталушысын толғап жүріңіз. Табылдиева Назым Алтынбаевна. Туған күніңіз жайында жылыңыз? 2-7-1987 жыл. Алдын-ала тыңдауды қарайтын сот құрамымен таныстырамыз. Төрағасы судья Арипов, сот отырғышы хатшысы Аблакимов, мемлекеттік айыптаушы Ибраимова. Екінші прокурор, сіздің аты жөніңіздің? Жәбірленуші. А, жәбірленуші ма? Омербаев. Омербаев? Сотталушы Алтынбаевна, Назым Алтынбаевна Табылдиева, қорғаушысы адвокат Сапатханова, жәбірленуші қарсы отырған Омербаев. Сот құрамына қарсылықтарыңыз бар ма? Қарсылық жоқ қылмыз. Қарсылық жоқ қылмыз. Бұл соттың пікірінше бұл қылмыстық іс Алматы қаласы Алмалы аудандық сотының құзырына жатпайды. Яғни жаңа айыптау актісі қалалық прокуратурамен жасалғанына байланысты сот бұл қылмыстық істі Бостандық ауданының нөмірі 2-ші сотына сот төрелігі жөнінде жолдау туралы пікірлерін айтты. Сол себепті алдын ала тыңдап тағайындалған болатын. Себебі қылмыстық процесс кодексінің 314-ші бабының талаптарына сәйкес егер тергеу қай ауданда аяқталса, сол ауданның соты қарауға тиіс істі. Яғни қалалық прокуратура жаңа айыптау актісін Желтоқсан көшесі 189 үй мекенжайында жасағанына байланысты, яғни Бостандық ауданы. Сол себепті сізде түсініп отырғандай осы істі соттың жөнінде жолдау туралы пікірлерін айтты. Сотталушы сіздің пікіріңіз Табылдиева. Түсіндіңіз ба? Иә, түсіндім. Сіздің пікіріңіз? Қарсы емес. Адвокат. Әрине, жаңа айыптау актісі бойынша ең басында іс Алмалы аудандық сотына жолданады деген кезде негізі осындай не болған, сұрақ болған, неге Алмалы аудандық сотына деп. Алайда енді бізде бұл Алматы қаласының полиция департаменті істерге келгендіктен мүмкін сол бойынша жүріп отыр деген сұрақ болды. Әрине, бұл жерде жаңа айыптау актісі Алматы қаласының прокурорының орынбасары Ибрайым Молдаевпен жаңа айыптау актісі бекітілген, дайындалған, сондықтан да бұл сот бойынша Бостандық аудандық сотына жатады деп санаймын, және де қарсы емес. Жәбірленуші, сіздің пікіріңіз? Құрметті сот, расымен де Қазақстан Республикасы Қылмыстық процесс кодексінің талаптарына сәйкес қылмыстық іс қай жерде аяқталса, яғни айыптау актісі толтыру немесе жаңа жеделдетілген тергеу хаттамасы толтырылса, қай жерде толтырса, сол жерге соттылығы анықталу керек. Сондықтан қазіргі Бостандық ауданының сотына жолдау туралы ұсынысты қолдаймын. Құрметті сот, қарсы емеспін. Шынымен де қазіргі таңда мәлім болғандай, Қылмыстық процесс кодексінің 314-ші бабына сәйкес жаңа айыптау актісі Желтоқсан 189-ші мекенжайында жасалған. Сол себепті қарсы емес үкім сот. Сот кеңесі бөлімінен шығады. Шешім қабылданды. Қаулы жарияланды. 2023 жылы 18-ші қыркүйек Алматы қаласы. Алматы қаласы Алмалы аудандық сотының құрамында төрағасы судья Арипов, сот отырғышы хатшысы Аблакимов, мемлекеттік айыптаушы Ибраимованың, жәбірленуші Омербаевтың, сотталушы Табылдиеваның, оның қорғаушысы Алматы қалалық адвокаттар алқасының адвокаты Сапатханованың қатысуларымен ашық сот отырысында сот мәжілісінің залында 1987 жылы 2 шілдеде Қызылорда облысында туылған Қазақстан Республикасының азаматшасы ешқайда кетпеу және тиісті мінез-құлқы туралы қолхатты толтырып, қолданылған бұрын сотталмаған Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 274 бабы 2 бөлігінің 3 тармағы мен 378 бабының 2 бөлігімен сотқа берілген Табылдиева Назым Алтынбаевнаға қатысты қылмыстық істі аудио-видео жазу қондырғысын пайдалану және видеоконференц байланыс арқылы алдын ала тыңдауға қарап соттың анықтағаны Қылмыстық кодексінің 274 бабы 2 бөлігінің 3 тармағы мен 378 бабының 2 бөлігімен сотқа берілген Табылдиеваға қатысты қылмыстық іс Алмалы аудандық сотына 2023 жылғы 5 қыркүйекте келіп түскен. Судьяның 2023 жылғы 8 қыркүйектегі қаулысымен қылмыстық іс соттың өндірісіне қабылданып, оның соттылығын анықтау үшін алдын ала тыңдау тағайындалған болатын. Алдын ала тыңдау барысында сотталушы, оның қорғаушысы, жәбірленуші мемлекеттік айыптаушы Ибраимова осы қылмыстық іс Алмалы аудандық сотының соттылығына жатпайтынын ескеріп, оны негізмен қарау үшін Алматы қаласы Бостандық ауданының нөмірі 2-ші аудандық сотына жолдауды сұраған. Сот іске қатысушылардың пікірлерін анықтап, қылмыстық іс құжаттарын зерделеп, келесі шешімге келеді. Қазақстан Республикасы Қылмыстық процесс кодексінің 314 бабына сәйкес қылмыстық іс қылмыстық құқық бұзушылықты жасалған жердегі сотта қаралуға жатады. Егер қылмыстық құқық бұзушылық бір соттың қызметі жасалған жерінде басталып, басқа соттың қызметі жерінде аяқталса, іс тергеп тексеру аяқталған жердегі соттың соттылығына жатады. Айыптау актісі жасаған жер тергеп тексеру аяқталған жер болып табылады. Қылмыстық процесс кодексінің 316 бабының 1 бөлігіне сай, егер сот келіп түскен істің өзінің соттылығына жатпайтынын анықтаса, онда істі соттылығы бойынша жібереді. Қылмыстық процесс кодексінің 321 бабының 1 бөлігіне сәйкес, басқа істер бойынша алдын ала тыңдау істі соттылығы бойынша жіберу туралы шешімдерді қабылдау қажет болған жағдайда өткізіледі. Қылмыстық іс құжаттарына сәйкес Табылдиева Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 274 бабы 2 бөлігінің 3 тармағы мен 378 бабының 2 бөлігімен көзделген қылмыстық құқық бұзушылықтарды Алматы қаласының аумағында жасаған, ал жаңа айыптау актісі Алматы қаласы Бостандық ауданы Желтоқсан көшесі нөмір 189 үй мекенжайы бойынша орналасқан Алматы қаласының прокуратурасымен жасалған. Жоғарыда заң талаптарына сәйкес осы қылмыстық іс Алмалы аудандық сотының соттылығына жатпайды. Сол себепті соттылығы бойынша Алматы қаласы Бостандық ауданының нөмірі 2-ші аудандық сотына жіберілуге тиіс. Айтылғандардың негізінде Қылмыстық процесс кодексінің 314-ші, 316-ші, 321-ші баптарын басшылыққа ала отырып, сот қабыл етті. Қылмыстық кодексінің 274-ші бабы 2-ші бөлігінің 3-ші тармағы мен 378-ші бабының 2-ші бөлігімен сотқа берілген Табылдиеваға қатысты қылмыстық іс соттылығы бойынша Алматы қаласы Бостандық ауданының нөмірі 2-ші аудандық сотынан негізімен қаралушым жолдансын. Іске қатысушылар қабылданған шешім туралы ескертілсін. Сотталушы Табылдиеваға қатысты қолданылған ешқайда кетпеу және тиісті мінез-құлық туралы қолхаттылық шарасының күші өзгеріссіз қалдырылсын. Қаулыға наразы болған жақтар 15 тәулік ішінде Алматы қалалық сотының қылмыстық істер жөніндегі апелляциялық сот алқасына Алмалы аудандық сот арқылы шағым немесе наразылық келтіруге ерікті. Қаулы түсінікті ме бәріңізге? Жоқ, ол өзінің несі бойынша, заң бойынша алдын ала тыңдау өткізу керек. Осымен жабық жариялаймыз. Сау болыңыз. Прокурор қандас неге қаша береді, неге жауап бермейді? Сұрақтарға жауап беріңіз, қашпаңыз. Жауап беріңіз. 2022 жыл Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа үндеу жолдаған болатын. Ол үндеуде қазақ тілі емес орыс тілінде 2023 жылы орыс тілді жыл болады деп жариялады. Одан кейін 2022 жылдың қаңтар айларында мобилизация жарияланды Ресей Федерациясында. Соған байланысты мен өзімнің қарсылығымды білдірдім. Қыркүйекте емес, қаңтардың басында болды. Қателеспесем. Сол кезде мен өзімнің пікірімді айтқан болатын. Саяси көзқарасымда Ресей мен Қазақстанның арасындағы шекара жабылсын. Бізге Қазақстан Ресейден мобилизацияланған орыстар миллиондап елімізге кіріп жатыр. Және соларға сол Ресей азаматтарына қазір ЖСН-ді беріп жатыр. Және біз осы шекараның жабылуын талап етемін. 2023 жылы қазақ тілді емес, орыс тілді жыл емес, қазақ тілді жыл деп жария етуін талап етемін, қазақ тілін көтерсін деп осындай талаптар қойған болатын. Осы талаптарымда менің қазір сол бұрмаланып, бұл кісілердің тағып отқан айыбы сол Қазақстан Республикасы осы Ресей Федерациясына қосылып кетті деп жалған ақпарат таратты деп мен осындай айыптармен, осындай нелермен, баптармен айыптап отыр. Енді екінші бап ол 378-2 бұл билік өкіліне тіл тигізу. Бұл жерде билік өкіліне тіл тигізетіндей мен біреудің жеке тұлғаға немесе жеке адамның жеке басына ешқандай тіл тигізіп, оның түсін түстеп, ондай еш нәрсе айтқан жоқпын, жазған жоқпын, мен бар тек айтқаным. Алматы қаласының қоғамдық белсендісі Дәметкен деген кісі тек осы Қарасай ауданының прокурор қызметкерлерінің жаңағы Еркін Қазиевке 3 жыл сұраған екен прокурор қызметкерлері. Сол кісілерге байланысты өзінің постымен менің парақшамда, Facebook парақшамда бөліскен. Сол парақшада бөліскен парақшаның несіне астында, постың астында мен өзім жай ғана комментария жаздым. Ол жерде тек қана жалпылама түрде жазым, қарабет, сұмырай және парақор деп жазған болатын. Осыған байланысты Қарасай ауданының прокурор қызметкерлері осыны прокурор қызметкерлерін жаңағы қаралады және солардың ар намысын қорлады деп маған осындай не тағып отыр. Осы 378-2 деген баппен мен айыптап отыр. Мен бұл баптармен ешқандай келіспеймін. Себебі ол жерде мен біреудің атын атап түсін істеген емеспін. Назым ханым, сол сипаттама сөздердің алдында қаратпа сөз ретінде арнайы бір тұлғаның атын атаған жоқсыз, е? Атын атаған жоқпын ешкімнің. Ол жерде аты жөні де, фамилиясы да ештемеде жазылмаған. Мен тек қана сол Дәметкен деген белсендінің жай ғана менің Facebook парақшамда бөліскен постының жоғары жағында сөздерін оқыдым да, тек оның фотодағы суреттердің кім екенін көрген жоқпын. Шыны керек, мен только тергеу барысында сол кісілерді маған көрсетті. Міне сіз осы кісілерді қорлапсыз, осы кісілердің ар намысына тіл тигізіпсіз деді. Мен сол кезде ғана ол кісілердің прокурор екенін көрдім да, оған дейін мен көрмегем. Жай ғана мен посттың тақырыбына жай ғана өзімнің саяси көзқарасымды жазған болатын комментарий ретінде. Демек, сіз бұл жазған сөздерді Еркін Қазиевтің прокуроры тарапы өзіне қабылдап тұр. Өздеріне қабылдап тұр. Енді ол кісілер өздеріне қабылдаса мен кінәм жоқ қой ол жерде. Әркім өздеріне қабылдай беретін болсаң, бәрімізді соттасын онда. Бәрімізді айыптасын онда. Сөз иесін тауып тұр деп білмеймін ғой енді. Мен ол кісілердің жеке басына сен осындайсың деп айтқан жоқпын. Мен жалғыз сіздің субъектив пікіріңіз. Иә. Ол кісілер өзінің адрестеріне қабылдап тұр да осы сөзді. Назым ханым, осы істе жәбірленуші ретінде танылған тұлғалардың аты жөнін атап жіберсеңіз. Қазір менің ісіме қатысты жәбірленуші болып танылып жатқан Қарасай ауданының прокуратура қызметкерлері, яғни прокурорлар Жақаев Жәнібек Оразбекович, Райымкулов Дәурен Бекмұхаметович, Өмірбаев Нұрбол Саматұлы деген осы 3 прокуратура қызметкерлері қазір менің істімнен жәбірленуші болып танылып жатыр. Былай айтқанда, сол кісілер мен комментария ретінде жазған сөздерімді ол кісілер өздеріне қабылдап жәбірленуші болып танылып отыр. Бұл кісілер Еркін Қазиевтің процесінде айыптаушы прокурор болған ба? Иә, бұл кісілер Еркін Қазиев, Алматы қаласының қоғамдық белсендісі Еркін Қазиевтің сот отырысында 3 жыл сұраған прокурор қызметкерлері болатын. Сол қызметкерлерді Алматы қаласының қоғамдық белсендісі Дәметкен деген кісі осы кісілерді жай ғана пост ретінде салып, менің Facebook парақшама бөліскен болатын. И соған мен ешқандай несіне қараған жоқпын, жаңағы суреттеріне, бұлар кімдер, жаңағы түрлерін көрген жоқпын. Мен тек қана посттың төбесіндегі жазуына байланысты астына өзімнің жеке пікірімді, яғни комментария ретінде қалдырдым. Осыған байланысты осы кісілер жәбірленуші болып танылып отыр. Яғни басқа кісінің жазған постын, бөлісілген постын астында комментарий жазғаны үшін қазір қылмыстық іске жауапты болып жатсыз. Сол белсенді жаңа Дәметкен кісі өзінің постын менің Facebook парақшамда бөліскен. Соның астында мен комментария жазғаным үшін қазір 378-2 деген қылмыстық кодекстің осы бабы бойынша мен қазір айыпталып отырмын. Бұны не деп есептейсіз? Саяси астары бар ма, әлде цензура ма? Қалай бағалайсыз өзіңіз? Бұл саяси астары бар есептеймін, себебі мен қазір қоғамда өзімнің осы болып жатқан әділетсіздікке қарсы өзімнің саяси пікірімді видео түрінде және осы Facebook парақшасында ашық түрде жазып та айтып та жатырмын пікірімді. Соған байланысты бұл кісілер менің қазір сөз бостандығымды шектеу үшін, аузымды жабу үшін осындай қылмыстық істі заңсыз түрде қозғап отыр деп мен есептеймін. Бұған соңғы сауал, бұған басқа белсенділер қалай қарайды? Бұл барлық белсендіге сіз арқылы бір белгі беру амалы ма? Ортадағы белсенділер қалай қабылдап жатыр? Бұл маған тағылған айыптар бойынша қасымдағы осы арамызда жүрген белсенділердің барлығы келіспейді, себебі біз біліп отырмыз, қазір ақиқат айтқан бүкіл белсенділердің ауыздарын осындай заңсыз түрде қылмыстық айыптарды қозғау арқылы қазір осындай әрекеттер, заңсыз әрекеттер жасап отқанын көріп отырмыз. Сол үшін де белсенділердің барлығы болған наразылықты білдіріп отыр. Бұл жана сот тергеу процессинде де заңсыз әрекеттер жүргізілді. Осы қазір маған тағылып отқан айыптардың өздерін заңсыз деп танимыз біз. Іс қашан ашылды сізге? Маған тағылған айып бұл 2022 жылдың басында ашылған екен. Ол жайлы мен білмеймін. 2022-де ашылған, одан 2022-нің желтоқсан айының 20-сында ма жабылған қайтан. Оны да мен білмеймін. Одан қайтадан 23-ші жылы жылдың басында қайтадан бұл іс ашылған. Ол жайлы сосын кейіннен білдім. Мен бұны шыны керек 1-ші шілде күні, осы 2023 жылы 1-ші шілде күні повестканы алдым қолыма, шақыру едім, қағазын. Осындай айыптан кейін әділетті Қазақстан деген саяси бағдарға сеніміңіз қалай? Жаңа Қазақстан дегенге мен ешқандай сенбеймін. Бұл ескі Қазақстанда қандай қылмыстық әрекеттер жасалды. Сол қылмыстық әрекеттер әлі де жалғасуда. Себебі Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа Қазақстан құрдым деп сондай көрсеткісі келгенмен де, шет мемлекеттерге демократиялық мемлекетпіз деп көрсеткісі келгенмен де, бірақ мына қоғамдық белсенділердің аузарын жауып неше түрлі осындай қылмыстық іс-әрекеттер әлі жалғасын табуда қазір. Ешқандай жаңа Қазақстан жоқ, ескі Қазақстанның қылмыстық әрекеттер әлі жалғасып жатыр.